Өткен видео сабақта YouTube желісіне өз видеоңызды жүктеуді көрсеткен болатынбыз. Бұл видео сабақта керісінше YouTube'тан видео жүктеуді көрсетеміз. YouTube'тан видео жүктеудің жолдары көп және олардың басым көпшілігі бірдей принциппен жұмыс жасайды. Сондықтан біз біреуін ғана көрсетеміз, ал қалған сервистерді осы видеоның сипаттамасында сілтеме ретінде қалдырамыз. Сонымен, YouTube желісінен кез келген видеоны жүктеу үшін видео жүктеуге арналған онлайн сервис қажет болады. Әдетте бұл сервистер тек YouTube желісінен ғана емес, басқа желілерден де видео жүктей алады. Олардың ішінде ең танымалы SaveFrom сервисі. Ол 20-дан аса сервиспен жұмыс жасайды. Оны қолдану үшін браузер арқылы savefrom.net сайтына кіріңіз. Онлайн сервистің негізгі бетінде «Вставьте сюда ссылку на видео» аймағын көресіз. Осы жерге YouTube'тан жүктегіңіз келген видеоның сілтемесін орнатасыз. Егер жүктегіңіз келген видео сервисте көрінсе, онда видеоңыз жүктеуге дайын деген сөз. Ол үшін «Скачать без установки» сөзіне басыңыз. Мұнда видеоны қандай сапада жүктеу керектігін сұрайды. Өзіңізге қажет сапаны таңдаған соң, «Скачать» батырмасын басыңыз. Сонда бұл видео сіздің компьютеріңізге жүктеле бастайды. Сондай-ақ SaveFrom сайтына YouTube арқылы өтіп кетуге болатын қысқа жолы да бар. Ол үшін YouTube'тағы жүктелу керек видеоның сілтемесінің алдына SS әріптерін енгізесіз. Сонда осы видеоны жүктеуге болатын бетке автоматты түрде жіберілесіз. Енді сіз YouTube және басқа сайттардан кез келген видеоны жүктей аласыз.